Сәлем, достар! Бүгінгі видеода трафиктің түрлерін қарастырамыз. Интернет желісінде, әлеуметтік желіде трафиктің негізінен екі түрі қарастырылады. Органикалық трафик және ақылы трафик. Органикалық трафик дегеніміз ол күнделікті сіз өзіңіздің аккаунттарыңызда, парақшаларыңызда салып жүрген контенттеріңіздің ақысыз түрде жеткізілуі өзіңіздің аудиторияңызға. Ақылы трафик дегеніміз Facebook, Instagram, Google сияқты үлкен гиганттарға ақы төлеу арқылы өз саналы аудиторияңызды таңдап алу қабілетіне ие болу, яғни ақылы түрде өзіңіздің контенттеріңізді саналы аудиторияңызға көрсетуді айтамыз. Айырмашылығы осында, яғни сіз не төлейсіз, не төлемейсіз. Егер де сіз осы трафиктердің түрлерінің екеуін де қолданатын болсаңыз, онда сіз жарайсыз. Ал біреуін ғана қолданатын болсаңыз, онда сізге бүгіннен бастап ойлану керек. Бұлардың жұмыс істеу тәсілі гиганттардың алгоритміне байланысты. Ол туралы біз алдағы видеода кеңірек талқылайтын боламыз.